Өңірде жарық бағаналарының мәселесі күн тәртібінен түспей тұр. Сапасыз тіреуіштерге жұрттың да наразылығы бар. Тұрғындар бағаналарды қайтадан қалыпқа келтіруді сұрайды. Үгіліп жатқан тіреуіштер қауіп төндіреді дейді халық. Тоқыларға тілші тарқатсын. Соңғы рет 2018 жылы жөнделген бағаналар бүгінде жарылып құлағалы тұр. Тіреуіштер бір күні жазым қылама деп үрейленеді халық. Тіпті көшеде жүру қорқынышқа айналған. Сондықтан жауаптылар мәселені тезірек шешсе екен дейді. Жанымызға батып отырған бізге құласа, зардап шегетін біз. Бізге келу керек. Біздің столбамызды қондыру. Біреу құласа бәрін алып кетеді. Кері байланыс болған жоқ. Жоқ, жоқ, ешқандай, ешқайсынан. Акиматтан да жауап жоқ, Гайдан да жауап жоқ. 109'dan da jawab joq, eşqaysın ne joq. Atvet joq bizge. Sosun biz osunday dar. Stol sınsa bala birum-birum astında qalama kilattan texnika sınama elde minardağı üylerge de zaqım keletin stolbudan. Ile ya toqqa tartılama birum mine. Бағандарға қатысты жұмысты жергілікті Атырау көлік серіктестігі жүргізген, белгілі болғандай әкімдік мердігерді сотқа беріпті. Себебі құрылыс сапасыз, 200 тіреуші ауыстырылды. Қалған 300 бағаның талапқа сай еместігін әкімдік дәлелдей алмағанның кесірінен алмастырылмай қалыпты. Қазіргі таңда бюджет тарапынан ақша сұратылды. Ақша бөлінген соң барлық бағаны ауысады. Елдің сөзінше мәселе бұған дейін көтерілсе де әлі шешімін таппай келеді. Жалпы Атырауда Самалықшам ауданынан бөлек басқа аумақта 1400 ескерген баған бар. Нұрлыгүл Ғалымжанқызы, Нұрлыбек Бағыт, жаңалық қызметі.